Армысыз көрермен, арнаға қыз жібек хабары қосылды. Назарды экранға бұрып, студиялық сұхбатқа құлақ түре отырыңыздар. Бүгін ғаламды жаулаған, ғаламтор, сананы жаулаған, селфи, сөз болмақ. Я бұл тақырыптың шығуы телефоннан. Біреуге еңбек, біреуге ермек болған ұялы телефонның тілдесу мүмкіндігінен тыс қызметтері жыл сайын көбейіп келеді. Көп мегапиксельді камера, әлеуметтік желі. Сәтті суретке түсіп, интернетке жүктеу сәнге айналды. Бірақ осының шегі мен шетін білмей, толықтай тәуелді болған жандар да көбейіп келеді. Солардың бірі студиямызға келген сұлулар. Алдымен өздерінен сұрайықшы, телефон өмірдің бір қызығына айналды ма? Бізде студиямызда қаламыздағы әншілер үнжу тобы арулар келді, Гүлфаризат және Айдана. Қош келдіңіздер, Гүлфаризат. Бұл телефон ұстау қазіргі заман талабы. Яғни қазіргі үркені де, кішісі де осы телефонға тәуелді деп айталамыз. Яғни өзіміз таңертең ұйқыдан тұрғаннан бастап осы телефон ұстаймыз. Және қай жерге барсақ та селфи түсіріп салық қоямыз. Ол енді сізге кәдімгі әдет болып қалыптасып кетті, иә? Селфиға міндетті түрде түсу, фото отыру. Иә, міндетті түрде түсеміз. Қай жерде жүрсек, жұмыста жүрейік, сыртта мысалы құрбымызды, танысымызды көріп қойсақ, міндетті түрде бүгін мен көрдім деп салық қоямыз. Өзіңізді жиі сүресіз бе? Мен енді қазір Инстаграмда көп фотом болмаса да, мен өз галереямда фото көп деп айта аламын. Күніне жақсы көресіз, иә? Оннан көп түсем, иә. Жақсы. Енді Айданаға сізге дейін берейік. Айдана, қош келдің. Иә, саламатсыздар ма? Бірінші толықтай тәуелдімін деп мойындайсың ба? Мен ба? Өзімді, иә, тәуелдім. Қай жерде жүрсем де, қайда барсам да, концертте болсын, концерттен кейін болсын, фотоға түсу бір бөлек, история деген бар ғой Инстаграмда. Вот. Қай жерде жүрсем де, историям түсірем. Ол жері жатқан мысық болса да, әйтеуір бірдеме айтып, соны сипаттап, көрсетіп, айтып түсіріп кетем. Енді бұл тәуелділік қашан пайда болып, байқадыңыз ба? Әлде жаңа телефон алғаннан кейін? Жоқ. Инстаграмды дұрыс түсінбеген кезде, яғни әлі дамымаған кезде ма, қалай? Сол кезде Инстаграмда бізде бұл бұрынғы телефонның андай шамалы суреттер. Ол кезде саған лайк табаспайды ешкім. Ондай көп мән бермейсің, ол кезде лайкыңды да санамайсың. Әйтеуір суреттер сала бересің, мән жоқ. Сондай суреттер сала бересің. Содан кейін барып жаңа телефон, дұрыс айтасыз, телефонға да байланысты. Егер телефонның камерасы жақсы түсіріп, сені телефонда әдемілеп түсірсе, содан кейін уже қызығушылық пайда болады. Инстаграм деп кеттік, Айдана. Енді Инстаграмда сол әрбір басылған лайыққа назар аударасыз ба, пікір күтіп? Иә, бұрын соған мән берген жоқпын. Осы кейін бір ән шықты да бізде, сол әнді жарнамалау арқылы менің оқырмандарым көбейді. Яғни 20 мыңның үстінде оқырманым бар. Сол оқырман болғаннан кейін жаңа әр суретке сурет салғанда саған уже адамдар комментарий жазады, сосын лайк басады. Содан кейін санай бастайсың, сенің лайкың да көбейеді, комментарийлер де жазылады көптеген. Көп лайк жиналса көңіл күйіңіз жақсарады. Әсер ете ме кәдімгідей? Әсер етеді, иә, тағы да бір сөйлет салғым келіп тұр. Жақсы, қымбатты көрермен, біз селфидің жалпы шығу тегі, ол туралы ақпараттарды бір сюжеттен байқайық, кейін хабарымызды жалғастырамыз. Соңғы уақытта селфиге түспедік пе деген сөзді жиі естейміз, ал бұл терминнің түбіне үңілсек, ағылшын тілінен селфи өзім деген мағына береді. Аталмыш сөздің таралуы оқыма соншалықты Оксфорд онлайн сөздігіне енгізіліп, 2013 жылы жыл сөзі атағына ие болған. Міне осы кезден бері селфиге түскенді сүйетіндер саны артып келеді. Қарапайым қалыптан гөрі бет әлпетін суретке түсу кезінде өзгерте салатын сұлулар да аз емес. Сәнге айналған дакфейс әдісі ерінің ерекше өзгеруі арқылы жүзеге асады. Яғни үйрек секілді күйге еніп сурет әлеуметтік желіге жүктеу қыздар үшін жарасымды саналады. Қыздар арасындағы осындай жаңалыққа себепші болған селфиді әлем психологтары психикалық ауытқу екенін айтып дабыл қағуда. Яғни өзін өзі суретке түсіру арқылы адам өзін тым қатты жақсы көріп, я болмаса жек көріп кетуі мүмкін. Селфиге құштарлықтың артып бара жатқандығын айнала мойындайды. Салдарынан орын алған жағымсыз жағдайлар да жоқ емес. Мәселен, Мәскеуде 21 жастағы бойжеткен тапанша ұстаған сәтін суретке түсіремін деп абайсызда өзін өзі атып жіберген.
Зерттеу нәтижесі бойынша бойжеткен ұялы телефондағы түймені бассамын деп, тапаншаның шүріппесін басып жіберген. Австрияда Альпы тауына көтерілген британдық оқушы селфи жасаймын деп, 500 метр биіктіктен құлап көз жұмды. Ақштың Вашингтон штатында әйелмен бірге ұялы телефонына суретке түсіп, селфи жасамақшы болған ер адамды пойызға алып кетті. Өкінішке қарай бұл тізімді жалғастыра беруге болады. Трендпен тең жүремін деп, тағдырын қиған бұл жандардың жағдайы көпке сабақ болсын. Сақ болайық. Қай жаңа нәрсеге де саналы қараған дұрыс. Хабарымызды жалғастырамыз қымбатты көрермен. Арнада қыз жібек хабары. Бүгін біз қазіргі заманға сай қажетті тақырыпты талқылап отырмыз. Ғаламды жаулаған ғаламтор және сананы жаулаған селфи. Бүгінгі біздің хабарымызға арнайы мамандар жиналды. Жекелеп таныстырып өтсем, невропатолог Жандос Шоханов, психолог Анар Шадманова және Балия Шукенова, массажист маман. Енді қыздардың әңгімесін тыңдадық, жалпы қазіргі заман қыздарының атынан ол шынымен де рас нәрсе. Ол енді заман талабы, біз телефонсыз шыны керек қазір өмірді елестете алмаймыз. Алдымен психолог Анар ханымнан сұрайық, Анар Құмарқызы. Қазіргі заманда жалпы адам күніне қанша сағатын осы телефонмен өткізу керек? Белгілі бір ереже бар ма? Әлеуметті қажеттілігіне қарай ұстау керек қой телефонды, яғни сөйлесу құралы ретінде қолдануға болады. Сосын керек жаңа ақпараттарды алу үшін, жаңа белгілі бір өзіңе ақпараттарды алу үшін қарау керек. Негізі 3-4 сағатта қарайды адамдардың статистика бойынша, 3-4 сағат қарайды. Егер 6 сағаттан көп қарайтын болса, бұл уже тәуелділік болып есептеледі. Бұл деген адамның жақсы жағы да бар, мына әлеуметтік желілердің де, телефондардың да бәрінде жақсы жақтары бар. Оны жаңағы бәріміз де мойындаймыз, өзіміз де қолдамаймыз. Оның деген денсаулыққа зиян жақтары да бар. Мысалы, адамның ойлау қабілеттерін тежейді, көру қабілеттерін жаңағы төмендетеді. Ең бірінші адамға деген денсаулығы маңызды ғой, денсау болу керек. Мысалы, қыздар деген қазір жас, бұлар деген ертеңгі күні бұлар ана болады. Ана болу үшін жаңағы адамның ең бірінші несі дені сау болу керек. Дені сау адамнан ғана дені сау ұрпақ шығатынын ұмытпауымыз керек. Енді осы телефонның демек денсаулыққа біз зор әсері, әсіресе адамның психологиясына әсері бар деп айта аламыз. Психологиясына әсері бар телефонның. Жаңағы мысалы суретке түсетін адамдарды психологтар былай нетеді. Бірінші, өз-өзін қатты жақсы көретін адамдар, көрермендердің көзайымына айналғысы келетін адамдар, жақсы жерде жүргендерін көрсететін адамдар деп. Жаңағы бірінші себебі сол да, екінші себебі жаңағы кейбіреулері өзінің жаңағы ішкі ойын сездіре алмайды, яғни паш ете алмайды. Соны тілмен жеткізе алмаған жағдайда жаңағы сурет арқылы білдіреді. Ал үшінші себебі бұл деген телефонға тәуелділікке әкеліп соғады. Енді осы бір суретке жиі түсуді біз психологияда ауытқу деп айталамыз ба? Қазір әлеуметтік желілерде, ғаламторларда жаңағы ғалымдар дабыл қағып жатыр, иә, бұл ауру ауытқу деп. Ауытқу деп жаңағы қазір дабыл қағып айтылып жатыр. Оның шектік шаралары бар. Біріншісі шектік, өзінің жаңағы суретке селфилетіп түсіреді, бірақ әлеуметтік желіге жарияламайды. Екіншісі өзінің жаңағы күніне селфиға түсіреді, жаңағы соны өзінің неге орналастырады, жаңағы лайктар күтеді айналасынан, жаңағы нелерді күтеді. Ал үшіншісі бұл деген уже созылмалы селфи деп аталады. Бұнсыз адам өмір сүре алмайды, яғни өзін постоянно сол неге салып отырады, өзін ылғи содан көргісі келіп отырады. Яғни бұған көбіне деген душар болатын адамдар, мысалы жас кезінде психиатрлар айтады, травма алғандар не болады, душар болады деп, травма алғандар внимание, яғни вниманиені қажет етіп отырады. Дағды қалыптастыру керек. Адам деген өзіне күндік режимін жасайды ғой. Сонда мысалы телефонға, электронды почталарын тек мынандай сағатта ғана қараймын. Өзін соған үйрету керек. Мысалы кейбір жастарымыз болады да, түскі асында, кешкі асында жаңағы итеріп салып, соны телміріп қарап отырады. Ол өте денсаулыққа зиян. Кейде дастархан басында да алдымызда адам отырса да телефон қарап кетеміз. Телефон қарап кетеміз, иә. Жаңағы айналамызға көңіл бөлмейміз, жаңағы бір бірімізбен әңгімелеспейміз деген сияқты көбіне жаңағы телефонға тәуелділікке кіріп кетеміз, яғни телефонның несіне шыға алмай қаламыз. Бізде невропатолог маман отыр, Жандос Ахметханұлы.
қош келдіңіз. Бұл телефонға телміргелі жалпы адамзаттың болмысында қандай өзгерістер болып жатыр? Бірінші кезекте психологиясы өзгереді. Психологиясы қай жағынан өзгереді? Мысалы, адам виртуальный өмір сүреді. Тек сыртқы ортамен емес, жаңа туған туыстары, достарымен көп қатынаста болмайды. И жаңағы виртуальный жаңағы. Менде бәрі жақсы, интернетте бәрі жақсы болды. Ал самом деле өзінің өмірінде бір жетіспеушіліктер болады, оған мән бермейді. Сондықтан виртуальный өмірде сүреді. И жаңағы көп ешкіммен араласпай қалады. Денсаулығына қарай, мысалы көп жаңағы сотовый телефон дейді ғой. Сонда ойын ойнайды жаңағы, или инстаграмда бірдеңе жазады, посттар жазады, жаңағы не жасайтын кісілерде, мысалы постоянно отырғанда қалай отырады, кішкене бөгелеңкіреп отырады. Бөгелген кезде мына мойынның омыртқалары кішкене бөгеледі. Мойын омыртқасы бөгелген кезде бас миының қан айналымы кішкене азаяды. Содан жаңағы бас ми қан айналымы азайғаннан кейін гипоксия дейді қазақша айтқанда, қоректен оттегімен қамтамасыз ету азаяды мидың. И содан бас ауруы болады, и бас айналуы болуы мүмкін. Бірден білінбейді. Ақырындап мысалы қазір бұл қыздар енді жас қой, былай қанша дегенмен ертең 50 жасқа келгенде сезіледі, давлениесі көтеріледі. Сосын жаңағы құлақтарда шум пайда болады, бас айналуы жиілейді, сондай жағдайлар болады. Адам бір позада отырғанда сол бейімделеді. Бастайын бір позада отырғанда бейімделеді, и қай жерде отырса сол позада отырып қалады. И дене бітімі қалай еді, конституциясы өзгереді. Ол сыртқы көрініске өзіне білмеуі мүмкін, сыртқы көрініске ол анық көрініп тұрады. Сколиоз пайда болады. Сколиоз деген қисаю позвоны шекті. Қисаю, иә. Сіздің алдыңызға келетін қазіргі науқастардан осындай проблемаларды жиі байқайсыз ба? Қай жас шамасындағы адамдар? Бізге келетін енді осы сотовый телефонмен айналысқан 10 жылдың көлемінде ол әлі пассивті бере қойған жоқ. Бізге маған көп келетін водительдер, олар да постоянно как селфиде отырған сияқты жұмыс істейді. И кабинетте отырып жұмыс істейтін кісілер компьютермен гиподинамия жасайтын адамдар көп жағдайда осы неге алып келеді жаңағыдай өзгерістерге. Иә, енді біз қазір жиі айтып жатқан ол балалардың телефон ұстауы, иә? Балалардың телефон ұстауы негізі ол балаларға телефонның қажеті жоқ, необходимость жоқ, былай айтқанда қажеттілік жоқ. Балалар мысалы біреумен сөйлеспейді, біреумен жаңағы жақсы нәрсе көрмейді, смс алмаспайды. Олар тек көретіні мультфильм. Мультфильмдер, қазіргі мультфильмдер психологиялық тұрғыдан жаңағы кеңес одағы кезіндегі мультфильмдердің өзгеше, тәрбиелік мағынасы жоқ. Көп жағдайда жанжал, төбелес, кек алу, мазақ қылу, и балдардың психологиясы солай қалыптасады. Соған қарай қазіргі балдар кішкене агрессивный, айтқанға көне қоймайды, қой деген қоя қоймайды. Сол жаңағы ата-анасының байланысы үзіледі. Ол постоянно телефонда отырады, ата-анасы керек емес, тек тамақ ішкен кезде керек. Тамағын ішеді, и тамақ ішкен кезде соткамен отырып ішетін балдар бар. Ондай балдар уже жаңағы виртуальный мир дейді ғой, соған кіріп кетеді. Мультфильмде жүрген сияқты сезінеді өзін. Уақыт өте келе ол қалайда өз әсерін береді? Әсерін береді. Ертең қандай аурулар пайда болуы мүмкін? Ауру енді радиация дейді телефоннан, оны мен толық айта алмаймын. Онкологиялық жаңағы қатерлі ісіктер пайда болуы мүмкін. Сондай жаңағы ауруларға алып келуі мүмкін, көздің ауруларына, бас миының ауруларына алып келуі мүмкін. Ең бастысы телефонмен өскен балдар сыртқы ортаға бейім болмайды, жаңағы біреумен қарым қатынас жасай алмайды, өседі.
мысалы садикке барған бала мен үйде өскен баланың екеуінің айырмашылығы бар ғой. Ол да солай болады балдарда. Ертең өмірге бейімсіз болып шығады. Ол как мультфильмдегідей жаңағыдай өмір жеңіл деп ойланады. Алда әртүрлі жағдайлар болады ғой адамның өмірінде. Оған соған бейім болмайды. Сосын ол мынау 21 подростковый кездерде жаңағы 25 жасқа дейін суицидтік жағдайларға көп ұшырайтыны содан. Вот потому что өмірге бейім емес. Шынымен де өте үлкен бұл проблема қазіргі заманда. Бірақ біз енді телефонның ішінде жаңағы санамақ, түрлі әріптерді үйрететін енді арнайы жаңағы сақталған мультфильмдер, роликтер бар ғой. Әдетте солар енді баланың тілінің шығуына әсер етеді деп беріп қойып жататын кездерде болады. Ата-анасы мысалы если баласымен сол мультфильмді қараса жаңағы определенный уақытта бір жарты сағат и бір сағат баласымен қарап жаңағы түсіндіріп жаңағы мен білемін жаңағы ағылшынша үйрететін мультфильмдер бар. Тағы басқа жаңағы санамақ деп жатсыз сондай мультфильмдер бар. Оны тек ата-анасымен бірге қадағалап бала все равно оны түсінбейді. Қарағанмен бала түсінбейді. Оны түсіндіріп отыратын ата-ана болу керек қасында. Определенный уақыт қана. Ата-аналар балаға соткасын беріп қояды, қадағаламайды, жаңа санамақты қосып береді, санамақты көріп бітеді. Потом YouTube болсын, Instagram болсын, астында жаңа жартын етіп жаңағыдай басқа мультфильмдер шығады. Машинаның сурет тұрады әдемі, және басқа нәрсенің сурет тұрады жаңағы. Соған бала басып ары қарай дальше айтады, жаңағы басқа мультфильмдер кіріп кетеді. Қазір қарап отырсаңыз бәрі соткіде отырады. Тілдер жөн шықпайды. И памяттер короткий болады. Мысалы мен жаңағы білемін жаңағы балдарды. Мысалы біз айтады мектептің кезінде оқыған жаттауларымызды, жаттаған жаттауларымызды бәрін білеміз. Абайдікін де жаңағы орысшасында, қазақшасында бәрін білеміз. А қазіргі поколение оны білмейді. Потому что ата-аналар көп мән бермейді балаларға. Байланыс жоқ ата-ана мен баланың арасындағы. Түсінікті енді шынымен де бала адамның ұрпағы ғой яғни ұрпақты түзеу үшін бір өзімізден бастауымыз керек иә енді осы біздің енді үнемі жаңағы WhatsApp желісі шыққалы смс алмасамыз иә үнемі саусақпен жұмыс иә қандай әсері болып жатыр саусақпен жұмыс дегенде саусақтың особо конструкциясына әсер етпейді но этот постоянный нагрузка болуы мүмкін чувствительность сезімталдық жоғалуы мүмкін сезімталдық жоғалуы мүмкін а так былай саусаққа әсер жоқ основанда мына этот мойын омыртқа мен кеуде омыртқаның жаңағы соған әсер етеді а кеуде омыртқада жаңағы не бар орысша айтқанда шейное сплетение дейді позвоночное сплетение жаңағы нервтердің и плечевое сплетение дейді солар жаңағы қысыла бастайды сосын мына қолдар семіп сола бастайды бұл сөттер әлсіздене бастайды жаңағы уже қол движениесі қозғалысы азая бастайды демек бұл айтып отырған жағдайлар дәл қазір орын алмаса да уақыт өте ересек кезде білінеді иә қыздар мына күнделігі жаңағы телефонда отырамыз бір орында тапжылмаймыз бір жаттығулар жасайсыздар ма ойынға көзге арналған жалпы біздер өзіміз жастар театрында жұмыс жасағаннан кейін театрда біздерде дейтін сахна тілі сахна жаңа қозғалысы деген сабақтар болып тұрады сол кезде біздер күнде жаңағыдай қозғалып жаттығулардың бәрін жасап жүреміз мен көзді айта алмаймын бірақ енді жаттығуды жасаймыз иә былай физикалық тұрғыда физиологиялық тұрғыда қозғалыста болуға тырысасыздар бірақ енді тырысасыздар арнайы жасамайсыздар ғой иә бізде арнайы жасаймыз кәдімгі жасайсыз иә бізде арнайы маман бар массажист маман иә қазіргі біздің барлық адамға қажетті балада жаста жасамыз да қазір осы массаждың қажеттілігін сезініп отыр бізге көбіне омыртқаның сосын мына балалардың дисплазия деген бар сол аурулармен көбіне бізге келіп отырады а кеште енді жаңа сіз айтқандай жаттығулар жасау кәдімгі қажет ол деген енді үй жағдайында кез келген адам нені білу керек үй жағдайында ол жатардың алдында ең болмағанда бір
тамақ ішіп болғаннан кейін азап денесін созып, таза ауаға шығып келіп, сондай упражнение жасап тұрса, ол адамға ұйықтарға да, ұйықтағанда да тиімді болады ол жасаған массажы. Денеңізді ауа жұту керек деді ол. Ауа жұтып, денеңізді бостап, кәдімгі өзіңіздің деп кәдімгі күнделікті жатардың алдында, жұмыстердің алдында, демалғанда сондай упражнение жасап тұрса, ол адамның ағзасына көп көмегін береді. Мойында оңға сол айналдыру, солға айналдыру, сосын жаңағы бұру мойында. Сосын кішкене шалқайту, артқа шалқайту. Сол жаңағы мойын омыртқаларын, буындарын қалпына келтіреді. Ол айтады, оны көп істейтін адамдар, оны істемейтін адамдар. Ол бізде қалай жаңағы ауырып қалмын, дәрі шығады, жатағы бөліп адам солай. Өзіңізді күніне қанша рет қолданасыз бұл телефонды? Мен жұмыста қолданбаймын. Ешқандай селфиға да жасамаймын, инстаграмға да кірмеймін. Мен только жұмыс бойынша чат бар, сода ғана айналсам. Көбіне отбасымен уақыт өткізуге көңіл бөлесіз, иә? Енді Анар ханым, қазір біз тек қыздар емес, осы әлеуметтік желімен жақынырақ болатын, тәуелді болып кеткен ұл балаларымыз да болады. Иә, азаматқа бұл қаншалықты жарасымды? Ол қалыпты ма? Ер балалардың суретке түскіш болып, салғыш болып кеткені? Мен өз бойымша қалыпты деп ойламаймын. Жаңағы ер адам енді ер жігітше болу керек қой енді. Көбіне енді әдемілікке қызығатын қыз балалар жоқ қой енді. Көрсетуге тырысады ер балаларды, ер адамдарға мен не деп айта алмаймын. Өзімде ондай әдет жоқ, мен тек қана жаңағы WhatsApp-ты ғана қолданамын екен. Жаңағы балаларым мектепте оқиды ғой, мектеп жасында солардың солардың чаттары мен сосын жұмыс бабында. Жұмыста қазір деген бәрі жиналыс болса да бәрін соған нетіп отырады, сол қарап отырамын. Ал менде инстаграм нелерге мен көп көрмеймін. Айдана, салу жоқ менде. Гүлфаризат, мәселен, кейде осы бір телефоннан демалып, бір арасында қолдану керек еді деген ой бар ма? Бір сондай бір ойлар келе ме? Мен өзімді айтатын болсам, мен әлі ойлап көрмеппін. Жаңа демалу керек еді. Сосын жаңа телефонға қараймын ғой, көбіне таңға дейін қарап кетеміз телефонды. Сол кезде жаңағы ондай ауыртпашылық байқамаппын. Иә, қазір ешқандай зиянын көріп жатқан жоқпыз. Зиянын көріп жатқан жоқпыз, сондықтан да демалу керек. Таңға шейін отырасыздар? Иә, мысалы әлеуметтік желіде. 2-3-ке дейін әлеуметтік желіде отырамыз. Таңертең нешеде тұрасыздар? Таңертең жұмысқа 9-да тұрамыз. Ешқандай қиналмастан тұрасыздар? Иә, қиналмастан. Сол себепті біз телефонды қою керек еді деген әлі ой келмепті. Әзірге рахатын көріп жатсыздар, иә? Әзірге. Мен жеке өзім 12-ге дейін отырып қалсам, жаңағы ұйқымда бұзылады, таңертең басым ауырып тұрады. Бұл енді қалыпты ма өзі? Демек, телефонның қазіргі уақытта зияны маған тиіп жатыр деген сөз бе? Адам баласы, негізі. Бастың жиі ауыру? Тәулігіне 8 сағат ұйықтау керек. Сіз, мысалы, 12-ге дейін отырсаңыз, сіз таңғы 7-де тұрасыз. Сізге 1 сағат уже келмейді. Сосын ұйқысырап жұмысқа келесіз, басыңыз ауырып. Сосын жұмысыңыз жөнді өнбейді, басыңыз ұрсады. Содан сіз айтады, басы жұмысқа ренжіп келесіз, балаңыз кішкене еркелейді, жылайды, сіз оған ұрсасыз. Сондай агрессия жатқан шынын алғанда. А если айтады, сіз уақытылы ұйықтасаңыз, сағат 10-да или 11-де, сағат 7-де тұрасыз, ұйқыңыз қанық, жұмысқа уақытылы келесіз, жұмысыңызды толық атқарасыз. И балаңызды сәйттен аласыз спокойно. Тамағын бересіз, еркелігін көтересіз. Енді мен 12 ол жақсы сияқты, 3-ке шейін отырғанмын. Бірақ қыздар ешқандай зиянын көрмейді. Жоқ, қыздарды енді дейді жастар ғой. Бұларда пока семья жоқ, атасы жоқ. Ондай бір сезім жоқ сияқты пока. Ну, со временем, когда семья құрады, бала шаға болады, сол кезде түсінеді. Сол кезде телефонға да уақыт болмай. Енді біздің егер уақыты соңына таяп қалыпты, тақырып тұрғысында өздеріңіздің қорытынды пікірлеріңізді айта өтсеңіздер деген ұсыныс бар.
и музыка мәселелердің бірі ғо, шектік болу керек, адам өзі дағдыландыру керек. Сол, жаңа, айта кетін, ең бастысы, тағы да баса айтатыным, адамның денсаулығы. Жаңа, мына, телефондардан бөлінетін, мысалы, электромагнитті өрістер, толқындар, ол жаңа, психикалық ауруларға әкеліп соқтырады. Яғни, қазір сіздер жасыздар білмейсіздер, сондықтан, дені, тағы да айта кететінім, дені сау адамнан ғана дені сау ұрпақ шығатын ұмытпаңыздар. Осы бастан сіздер өздеріңіз ден саулықтарыңызды күтсеңіздер, жаңағы бәрі де сіздер ойлағандай жақсы болады. Анар ханым, бізді жүкті әйелдер тамашалап отыру мүмкін. Жүкті кезде телефон, жылдану, балаға іштегі әсер етсе ме? Әсер етеді әрине, айтып өттім, электромагнит өрістер жаңағы балаға барады, яғни ананың көңіл күйі жаңағы өзгереді, оның бәрі тікелей құрсаққа жатқан сәбиге әсер етеді. Тікелей әсер етеді. Оның ананың тамақтанғаны, ананың жүріс тұрысы, көңіл күйі, қандай бағдарлама қарайды, оның бәрі адамның психикасына әсер етеді. Мен мысалы өзімнің пациенттеріме де айтам, жаңағы жылайтын, нететін бағдарламаларды қарамаңыз деп. Мен өзім мысалы қарамаймын ондай нелерді. Көңілді? Иә, көңілді. Тек қана жүкті емес, жалпы адамдар көңілді нәрсеге қарау керек. Көңілді нәрселерге, жақсы нәрселерге, әдемі заттарға қараса, оның жаңағы санасына, яғни жақсы ойлар келеді. Адамды деген Абай атамыздың өзі айтқан ғой, тұңғиыққа батыратын да ой, жаңа шарықтап шығаратын да ой, санасына жақсы ойлармен шоғырландырса, адамның жаңа алмайтын асуы жоқ. Адамның қолынан бәрі де келеді. Тек соған мақсат болу керек, соған жетем деген ниет болу керек, күш жігер болу керек. Интернетті тек қажеттілік жағдайда пайдалану керек. Мысалы, жақсы стадиялар оқуға, жақсы жаңалықтар көруге, әлемде не болып жатқанын көруге болады. Но Инстаграмды мен нетак қараймын, қарамайды емес, бірақ Инстаграмда алып барлықтандай бір қызықты ештеңке жоқ. Өңшен вайнерлердің жаңағы қалжыңдары, арзан қалжыңдары. Ешқандай бір өмірлік мағынасы жоқ. Фейсбук пен жаңағы неде, более тәті развиті. Жаңалықтарды, мәнді, мағыналы. И әлемде не отқанды біле аласыз. Сондықтан это тек қажеттілік жағын алу керек. Өзімді танытам деген ол етапте желі арқылы, ол өзімді танытам деген өз әулешілікті ойлаймын. Жақсы. Енді қазір бәріміз айтып жатырқы, жаңа зияны бар, телефонның көп қарауға болмайды жаңағым. Кейде қолдан бау керек, көп қолдан бау керек деген сақты, бірақ осылай айтқан мен бәрімізге белгілі, енді шыққаннан кейін бәрімізді қолданамыз, одан айырыла алмаймыз. Ол енді ойламай мен Инстаграм өз-өзімізді көрсету деп, бірақ жаңа оны жаңа айтты, жұмыс ретінде де қолданылады деп. Сондықтан да бұл керек, бірақ та енді шынымен де кішкене демалыс жасаған дұрыс деп ойлаймын. Заманға сай болғаныңда еш сөкеттігі жоқ, бірақ та ең алдымен бірінші орында тұратын ол денсаулық. Және сенен кейінгі өрбейтін ұрпақтың қамы. Құрметті көрермен, біз осылайша осындай қорытынды сөзбен хабарымызды аяқтаймыз. Келесі Қыз Жібектің студиясында жолыққанша аман сау болыңыздар.